Жақыныңызды жазықсыз жазғырса, үйіңізге жылу бермей қатырса, квотаға қолыңыз жетпей, жүйкеңіз жұқарса, бізге хабарласыңыз. Түйткілдің бәрі біздің назарда. Армысыздар, алдымен аңдатпа. Астанада ақыл есі кеміс адамды азаптаған сақшылар сотталды. Екі куә бір қасында. Оларға айтқан, сендер айтасындар Шаяхметов осыған қатысты деп. Олар айтқан сосын қорқын. Өзгені тонағандарға тұзақ құрып, уыш ашсақ та тұншықтыру мүмкін емес. Все? Семейдің орталығында халық 5 жылдан бері жарықсыз отыр. Кішкентай ұрпақтарымыз сабақ оқып, білім алуға өзі мүмкіндігі жоқ. Елордада қызметін асыра пайдаланған екі полицей сотталды. Жүсіпов пен Бекпанов. Олар ақыл есі кем Шаяхметовті заңсыз айыптап, куәгерлерді жалған мәлімет беруге мәжбүрлеген. Оларды қамауда ұстаған. Және сотқа келгенде олар бәрін айтып берді. Сол себептен сот қаулы шығарып, сол жағдайларды тексеруге прокуратураға жіберген. Прокуратура оны тексеріп, ол жағдайлар барлығы расталды. Екі полицейске олар өздерінің кінәсін мойындап, процессуалдық келісім жасалып, оларға бір сотрудникқа 3 жыл бас бостандығын айыру берілген жаза, екінші қызметкерге 2 жыл бас бостандығын айыру жаза берілген. Олар екеуі де жаңағы колонияда, жалпы режимде колонияда өздерінің жазасын өтеп жатыр. Ақыл есім сау. Бұндай анықтаманы алудың машақаты көп деп ойлайды көпшілік. Біздің де пікір сонда еді, экспериментке дейін. Бірақ қаржысы бар қалағанын қиналмай-ақ алады деген дерек рас боп шықты. Көріңіз, біздің зерттеу. Ақыл есім сау. Енді осындай анықтама керек болды маған. Бірден психикалық денсаулықтың медициналық орталығына бет алдым. Қанышын ағылым? Бүгін өтуге болады қой? Қазір түс, жаз аласыз қақпына. Есі теңге жәрі. 760 теңге төлеп, бланк сатып алдым. Енді психикалық ауытқуым жоқ дегенді мамандар қалай анықтайды деген сауал санамды мазалады. Бәлкім, заманауи әдістерді қолданатын шығар. Олай болмады. Бәсті. Надо, да? Нет, да? Нет. Все? Проверять не будешь? Қызық, мұндай да болады екен. Не істеп отырғаныңызды мен білмеймін ғой. Көрдіңіз, психологиялық тестте жоқ, тіркеуде бар жоғымды қарап, реестрге де көз салмады психотерапевт маман. Алайда диспансерлік есепте тұрмайды деп мөр қойып берді. Жарайды, менің ақыл есім дұрыс, бірақ басқалар да бар ғой. Сонда қалай? 760 теңгеге анықтама сатып алып, ортамызда жүрген ақыл есі кемдер үшін кім жауап береді? Бүгінде көптің бас ауруы құмар ойындары. Тұрмыстық емес, психологиялық дерт. Бізден көмек сұрағандардың дені жақындарының аппараттарға жіпсіз байланғандарын айтып шағымданады. Солардың бірі Махмұтовтар отбасы. Ойын автоматтарына тәуелділік психологиялық дертке жатады. Медицинада мұндай тәуелділікті лудомания деп атайды. Біздің елде осындай ойын ордаларына заңмен тыйым салынған. Казино мен ойын автоматтары залдары Алматы облысында Қапшағай су қоймасының жағалауында және Ақмола облысының Шучье ауданында жергілікті атқарушы органдар айқындайтын аумақтар шегінде орналастырылуға жатады.
Осылайша ойын автоматтары еліміздің біраз аумағынан аластатылған болатын. Енді міне қайтадан басталды. Сауда орталықтары, дүкендер қолжетімді қызмет көрсетіп тұрған кертартпа ойындарға лық толы. Бұл құрылғы иелеріне пайда әкелгенімен жиған тергенін жоғалтып жатқандар қаншама. Сол жолдасым осы ойын автоматына қатты ықыласпен беріліп кетті бұл ойынға. Мен тегі оған көңіл бөре қараған жоқпын ол нәрсеге. Таңғазынды кетем, кешке келем, еден жуушы болып. Осы жағдаймен 3 жыл бойы арпалысып келем. Кейде ашуланып, ажырасып та кеткім келеді. Бір жағынан балдарым жетім болмасыншы деймін. Құмар ойынының жетегінде кеткен отағасын ойынынан оқшалаймын деп Айгүл өзі де қапасқа қамала жаздады. Дүкеннің кіре берісіне де орнатып қойған ойын автоматын. Жанымда бір қызымның жинап жүрген ақшасы бар еді. Ұлымды сабаққа берем деп, сентябрьге дайындайым деген жеп жүрген ақшам бар еді. Даже сол ақшамды салып жіберген. Сол жерде есіктің алдына тіреп қойған бір кірпіші бар екен, сол кірпішпен ашуланып сындырдым. Ал Бекболат нәпсісін тыя алмаған әкесін айыптамайды. Ол тек қатарынан қалғысы келмейді. Үлкен болғанда өткенде жуғым келеді, сабаққа барғым келеді, сабағым келеді, кітап оқығым келеді. Айгүл істі бола жаздаған оқиға орын алған жерге келдік. Алайда біздің келетімізді білді ме, жоқ па, әйтеуір тап тұйнақтай етіп тазартып тастапты. Мына кісі осы жерде нелер болды дейді, ойын автоматтары. Қазір енді олар қашаннан бері жоқ? Біз өзіміз бір жұма болды бұны агенда қалғанымызға. Толық біз 2-3 күн аштық. 2 күннің ішінде болған жоқ қой, иә? Статистикалық мәліметтерге жүгінсек, елімізде әрбір 5-ші адам құмар ойынға айына 2000 теңге тігеді. Өкінішті. Қалай болғанда да ойын автоматтарына ешкім мәжбүрлеп ойнатпайтынын мойындау керек. Ақшаңызды жеуге дайын тұратын терминалдарға жоламау тек өзіңізге ғана байланысты. Сондықтан маңдай термен тапқан ақшаңызды қажетіңізге жаратасыз ба, әлде біреудің қалтасына өз еркіңізбен салып жібересіз бе? Мұны сіз ғана шешесіз. Семейлік жұрт 5 жылдан бері жарықсыз отыр. Бұл енді өткен ғасырдан қалған өтірік емес. Бүгінгінің шындығы. Ұят та болса, бәріміз бірге көрейік. Семей тұрғындары 5 жыл бойы қараңғы батса болғаны үйлерінде жарық көзін емес, майшам жағып отыруға мәжбүр. 2011 жылы салынған Юнас ықшам ауданының 150-ге тарта тұрғыны жарық көзіне жете алмай босағамыздың берекесі кетті деп наразы. Ал светтің жоқтығынан мына кішкентай немерем өзі ауырады. Даже ана не тамақ іше алмайды, холодильник жоқ қой. Жазғын тамақ іше алмайды. Балаларымыз квартирада центриф жүргісін салдық. Ал енді өкімет көк қағазын жерді берді, үйді сал деді. Соның кейін мына жердің коммуникациясы төк қаралған деп айтты сол кезде. Ал енді келетті не свет жоқ, не су жоқ. Өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы аясында жергілікті әкімшілік инженерлік коммуникациялық инфрақұрылыммен қамтамасыз етуі тиіс деп қарастырылған. Аталған заңнамаға сәйкес Семей әкімшілігі бізге жасалып жатқан жұмысты былай деп басын қайырды. Бүгінгі күні мына Семей қаласы бойынша шөтіптен тұратын біз кешенді жоспар әзірленіп жатыр. Осы кешенді жоспардың ішінде жеке тұрғын үй құрылысын салу үшін осы 6 бізде шағын аудандар кіріп отыр енді. Белгілен соның ішінде бұрыннан келе жатқаны ол ұшақтар, мына Комсомольский поселок, Ақсай, Суықбұлақ болып есептелінеді. Иә, жоспар бар-ау. Тек үмітін үзбеген жұрттың қабырғасы қайысатыны орта мектепке қатынайтын оқушы балаларының қараңғылыққа шомған күнделікті жағдайы. Балаларымыз кешке де сабақ оқуға, кішкентай ұрпақтарымыз сабақ оқып білім алуға уже мүмкіндігі жоқ. Айналайын, мен бірінші группа инвалидпін. Көзім көрмейді, маған светтің 5 тиынға керегі жоқ.
светін ертең жарқыратып берсең де мен бәрі оны көрмеймін. Менің балам бар, немерелерім бар. Солар көрсе екен, мына 21-ші ғасырда шам жағып отыру деген тіпті ұят нәрсе. Жарық жағуды аңсаған жұрттың жан айқайына жәрдем беруге жоспарлы түрде кірісіп отырған әкімшілік бұл сұрақтың шешілуіне шамалы уақыт қалды деп сендірді. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Халықтық тілші айдарының тізгіні өз қолдарыңызда. Бүгінгі халықтық тілші Ерболатов Толыбай алаяқтарға алданып қалған. Кредит алғанмын екі банктен. Бір банкте алған ақшам жетпей, соң екінші банктен де алдым. Сол енді жақында жолдасым Байсеркеева Гүлнәр маған жаны ашып, енді өзім жаңа кредитті төлеуге жағдайым болмағаннан кейін бұл вокзалда бір айға, айына 80 мыңнан төлеп, мен квартира алып арендаға, саған бір жағына көмек берейін деген ойменен сол вокзалға барып, Үркімбаева Гүлнәр деген атты әйелге сол жерде 80 мың ақшаны берген келісіп. Бірақ Үркімбаева Гүлнәр не квартираның кілтін, не ақшаны бермей күні бүгінге дейін созып келеді. Біз бұл мәселені назарға аламыз. Міндетті түрде. Ал әзірге өзімізді өзіміз сырттай бақылап көрейікші. Қоғамда болып жатқан оқиғалар сізді қаншалықты мазалайды? Бәлкім сіз белсенді шығарсыз. Бірақ мына жағдайда ары қарай сюжеттен көрейік. Біз қазір эксперимент жасаймыз. Яғни қоғамның қауіпсіздікке қаншалықты мән беретінін тексеріп көрмекпіз. Іздеуде жүрген қылмыскердің рөлінде өзім. Полицияға ма біреуіне хабарлауға мүмкіншілік болса. Это на совести каждого человека. Лично я поступил бы именно вот так вот. Сообщили бы. Ну, естественно. Ең алдымен полицияға хабарласам, және де менің ойымша ол барлық адамдардың қоғам алдындағы парызы, және де барлық адамдарды соған шақырады. Қауіпсіздік бәрімізге өте маңызды. Сіз қауіпсіз қоғамда өмір сүргіңіз келе ме? Онда кез келген келеңсіздікке көз жұмбайлық танытпай, азаматтық қоғамды бірге дамытайық. Егер қандай да бір заңсыздыққа куә болсаңыздар, бізге хабарласыңыздар, барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.